Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Қытай елінен кезекті тапсырыстар. Мына екі тапсырыс келді. Осындай үлкен-үлкен коробкамен бір айға жуық уақытта жетті. Мінекей, үлкен коробканың ішінде, мінекей, мынандай ғана флешка. Ішінде басқа еш нәрсе жоқ. Мынаның ішінде де дәл осындай тауар болу керек. Мінекей, осындай екі үлкен коробканың ішіне осындай ғана екі кішкентай флешка салып жіберген. 32 гигабайтқа арналған екі осындай micro SD карточка. Мінекей, былай алынады, қазір ашамыз. Мінекей, дәл осылай алынады. OV деген, мінекей, мына осындай қытайдың фирмасы шығарған. 3.0 дейді, HC жаңағындай, яғни бұл жаңа класс 10 класстан жоғары болып есептелінеді. 80 мегабит секунд жаңағы жазу жылдамдығы, 100% тексерілген деп жазады. Бұл жаңағы Алиэкспрессте, осыған дейін білетін шығарсыздар, көптеген жаңағыдай флешка сататын продавецтер болған осыған дейін, былтырғы жылдары. Оларды осындай 32 гигабайттық флешка деп сатады, бірақ ішінде по факту 8 гигабайт, 4 гигабайт сондай ғана флешкалар болған болатын. Қазір ондай ешкім сатпайды, өйткені жаңағыдай осындай сол Алиэкспрессте спор ашып, өздерінің ақшаларын көптеп қайтарып алғандықтан, қазір саудагерлердің көбі ондай жаңағындай фейк флешкаларды сатуды қойды. Ал енді JD официально өздері сатып жатқандықтан, по факту 32 гигабайт бар деп есептеймін. Көргендеріңіз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.